Құранда Алла субханаһу тағала осы жалпы кәсіп етудің абзалдығын айтқан кезде оны бір-екі жерлерде Алла жолындағы күреспен бірге келтірді. Алла субханаһу тағала Муззаммил сүресінде кейбір адамдар Алла жолында күреседі деді және сонымен бірге ахаруна ядрибуна фил арди ябтагуна мин фадлиллах. Енді бір адамдар жер бетін кезіп, яғни бағанағы жұмысымен жүреді, саудада жүреді, сөйтіп Алла тағаланың жақсылығын іздейді, яғни несібесін іздейді деп Алла субханаһу тағала айтып жатыр. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәламның кәсіп етуге қатысты бір-екі хадистеріне келетін болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлам имам Бұхари және Муслимде риуаят еткен хадисте айтады: لأن يأخذ أحدكم حبله فيحتطب على ظهره خير من أن يأتي رجلا أعطاه الله من فضله فيسأله أعطاه أو منعه. Бір адамның Алла тағала дүние берген бір адамға келіп, одан дүние сұрап, кейін ол берер, мүмкін бермес. Яғни солай келіп, бір адамның алдында тұрып сұрағаннан, одан да арқасына арқанын байлап, қолына арқанын алып, балтасын алып, отын шауып, соны көтеріп, тасып сатқаны ол үшін хайырлы дейді. Яғни, жалпы дінімізде адамның өзі дүниесін табуы, кәсіп етуі бұл мақталған іс болып табылады. Ал барып, адамдардан сұрау, тіленшілік жасау негізі жек көрілген амал. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлам, сен отын шауып болса да өзің кәсіп ет, бұл саған барып адамдардан сұрағаныңнан хайырлы, адамдардан сұрағаныңнан жақсырақ дейді. Және басқа бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссәлам, адам біреуден мысалы мұқтаждықсыз барып сұрай беретін болса, ертең қияметте беті тырналған адам сияқты келеді дейді. Беті тырналған, беті тілінген адам сияқты келеді дейді. Сол үшін де адамдардан негізі мұқтаждық болмаса сұрамау керек. Өкінішке қарай қазіргі кезде тіленшілікті кәсіп етіп алған адамдар бар. Кәсіп етіп алған, оған жұмыс істе десең, мысалы, қол аяғы сау, денсаулығы бар, кәсіп ет, саған жұмыс тауып берейік деп кейбір адамдар тіленшілікпен айналысып жүрген жас жігіттерге айтқан кезде олар бас тартқан. Неге? Себебі әйтеуір күніне үйтіп-бүйтіп жүріп, мысалы, 5000-10000 теңгесін табады. 10000 теңге тауып отырса, күніне 10000 теңге тауып отыратын болса, мысалы, айына бір талай ақша болып қалады. Бірде сол бір мешіттердің жанында көрген едім, сондай бір қызықты. Мешіттің жанында тіленші отырады. Мешіттің екінші бетінде халал асхана бар. Енді асханаға адамдар келіп ақша төлейді, аналарда қайтаратын сдача жоқ. Сонымен келіп, тіленші келіп, 10000 теңгені ұсақтап берші дейді, қалтасына шығартыр, енді оған ұсақ ақшалар тасталады ғой, сөйтіп ұсақ ақшамен 10000 теңгелікті ұсақтап беріп жатқанын көрген едім. Сөйтіп өкінішке қарай кәсіп етіп алады бұл нәрсені. Негізі дінімізде ол нәрсе жек көрілген амал болып табылады.